Шетелге беріп қара көзді, өкінбейді ме біреулер? Ақын айтсын шын сөздерді, бетімен кеткен әпендені, кім өзі расшы күндер? Қара көздер кетіп жатыр, өзгерге бұл мазақтым. Ақын айтсын өтірік емес, тыңдасаң бұл да ащысын. Қызын беріп шетелдерге, ата-ана өзі кенелді. Балаларымыз қарындастарға тенемеп пе тенеуді? 40 үйден тыйым деп еді бұрынғы өткен бабалар. Қыз жанашыр деп еді, бұл да жақсылыққа саналар. Қытайға беріп қыздарымызды, бармақ тістеп отырмыз. Қағазға теріп мұңдарымызды, бесер екен ау сорымыз. Әрбір Қазақстан қарындастарды қорғауға міндетті. Әрбір мұсылман болуы керек шын текті. Тектілігіміз тапталса егер аяқ астына, бұл мәселе назарға алынсын бастыға. Қазаққа жаны ашып отырғандар болса егер, қазақ қызының шаппандар балта бағына. Тақырыбы: қазақ қызының шаппандар балта бағына. Авторы мен оқыған Жанбек Диас. Қазақ елі арнасы. Лайк басып тіркеліп кетіңіздер.